эфирде Әресейні радиосын Қарачай бөлімі күнігіз күнүңүз ашы болсун сыйлуу студияда журналист коркмазулан салима режиссер кобаллан ансар Таулу жұртымда деген берүүнү баштайбыз Ол жанында деген дгстатьяны тау журналының баш редакторы қарачай черкес республиканын халық поэти додулан аскер жазғанды. Бұл статьяға көре телефильм салынғанды Ол Мир эки 2005 жылда николь июнь айынын экисинде қарачай черкес республиканын телевиденияси болобу николь июнь айына он алтысында шымал кавказда жашаған халклануу силеринен өмірлен теренінен деген цикл 49 кырк каналда берүүлө құрар-мұрат болғанды. Бірінші беруіні аты карачайилля еді. Қарачайлы қалапеледен бері шымал Кавказны күн батыш жағында жашап келелі. ала тұрған жерлі Теберді, доммай архыз махар миңнитаунын тересі бүтө дуньяга белгилүле ата бабалары алаладыла. Ал Алланы қыраллықларын ойған 1395-1396 миң асқақ темір болғанды. жыллада асхак темир болганды асламы кырылганды кими жесирликке түшіп шарққа сүрілгенді. бір тар үзіллеге қачып бұғынғандыла, кими уа мийк аушладан өтіп, қадарларын тау артылада тапқандыла. Бүгін бүгетші да карачаилла бір-бірлеріне алан деп айталла лев толстой хайп деген заманда карачайлланы кертичиликтерин жигитликтерин эмда бек сүйімлі халқ болғаларын эслегенди ол шартларын чертип дуньяга белгилеэткенди карачай халкнын сыпатын құрай 19 тогузунчу өміріні ұллы орус алими ориенталисты академик генрих юлис клапрот бұлай черткенді. карачайлла кавказда болған мийик культурасы жұмшақлықлары халкты оурулукар лада қоншыларын ала көпке озалла деп бір да арсар болмай ма? Бойымны кертілігіне шағатлық әткенше башқа академикні, орыс аскерні генералыны йоган бларенбергни айтқанында бұлай болғанды. Барында тергеп сүзе келсек карачайлла ұллы цивилизациялар болған халкланын санына қошыладыла. арю халлери бла ашқа адетлери бла ала башқаланы кеслеріне ұшарға итиндиредилер Қарачай эресе империяға 1828 жыл аузгерги октябрь айыны 23 үчүсүндө қошылғанды. ардери 3 күнні алға хасаука урушп барғанды. Бұл сермеште хорлам орыс әскерге келгенді. Аңға башчылык эткен генерал Эмануэль болғанды. Өлгелілі бла жаралыла бірге аны қоранчы 163 адам болғанды. ола 30 мін саллы паталпашаны қорпысы бла орыс әскер сермешкенде коранчылардан қайда аслам қоранчеді. Әресейні империясының аскер министріне александр Чернышовға георгий Эмануэль қарачайны қалай калай алганыны 1928 жыл 30 жыл рапорт жазғанды. анда былай айтылады сіздің жарықлығыңыз шымал фермапиллерін фермапиллерин бизни аскерлерибиз алганларыны сізге сизге билдирге ашыгамы тауын тересінде эресейге қажау сірелген тау халкланын тутуругу қарачай, аллахнын болушлугу бла аскерлерибизни мені мени башчылыгымда колго алынганды карачаилля бла сермеш быйыл аузгерги айынын жыйырмасында эртерликте саат жетиден иңерликте саат жетиге дер барганды ашхан бола эресейни аскеріне жаңы мактао келтире э ә махрымийикни алганбыз аузгерги айынын жыйырма экисинде карачейны баш өлия кырым шах ислам халкынын атыннан тилеги келгенди аузгергияйнын 23 сінде ислам бла әмді аны біргесіне келген старшын ала бұла түбегенмі. ала карачени атыннан ант етіп, мұннан ары әресейіні патчақына императорға кертечі боллукларыны шағатқа төрт бей тұқымнан аманатла бергенділі бууллу кыралмааналы иш боалгалай мұннан ары кавказда тынчылык сақланыр сакланыр үчүн аузгерги айыны 24 төртсүнде аскерлерибиз ызларына атланады аузгерги айыны 29 тогузунда биз ставропольга жетишебиз урушка катышкан аскерлерни салларыны ала калай сермешкеллерини эмда башка болган ишленүүслеринен тыңылы толу да айтырга оңум болганын уллу сыйга санаймы санкт петербургта шыққан северная пчала деген газет ол көзүлөде қарачайны элесейге кошулган бабайламлы ал бетінде былай жазғанды. Буаламат аламат хорлам мыннан ары бүтөө кавказ да тынч айрыгына береді. шануу береди карачайланын төгерегинде жашаган эмда аланы хорланмазлыкка санаган халкла енді мыннан арсында алага да быллай күнкеллигине арсар болмазла карачайлла берген сөзлөрне эе болгандыла шамилни белгілі келечилери сафербей Занабла, сулейман эфенди кара жалды кеслери жаллы этип эресейге кажау сирелтиргене күрешкен эселе салған салган кыйыллары уллумагана тутмаганды мүридизмни байрагы келген мухаммед Аминне огуна келмегенді колунан аланы антларыннан тайдырга карачайлана асламы жаллы болмаганды ол себептен болур эди белгили орус алимни василий сусуевни айтканы орус падчахга бир кере ант этип карачайилла ол антка кертичи болгалла калала ол кертичилик үчүндө Қарачайны бүйінгі ичеклери бла жерлери алага сауга этилгенди карачайла жаңы жерлерге көчүрүлмей эски журтларында калганлары да аны бла байламлады. миң жыл тауланы бүтүн даминни тауны тинтерге экспедиция куралады алимледен сорада ол экспедицияга карачайладан жол усталада кошулгандыла ма ол жыл де бірінші кере адам кавказны чардағына миңни тауын төппесіне. ол да хачырланы хыйла хиса болғанды. маннан сора башлангандыла қарачайны жерінде тинти үшілі, жолла қалала ішленгенді.- 19 тогузунчу өмүрүнүн экинчи жарымында қарачайны тарихи башқа жорукларга бойсынады. кавказ орушта бошалады, башқа жаңы аушылы ачылалы демеңли ресейни қадары бла Қарачай бүтін байланады оғай кесіні қадарын аны бла биретэди Бірінші оқу мекемла ишленелле окуган алған алган адамла да чыга башлайла карачайланы айну орыс орус мда кавказ халкла была барғандылы. баргандыла революцияланда отларына бірге кері, бір-біріне болуша бірге чыга да көлден чыгармачылыгы көп түрлі жашау болымланы, эртте өзіп кеткен ишлени құры кесіні жашауыннан кой жашаған хоншуда жашаган халкланын тарихлеринен она саклап бері держеттиргендиле уллу хожну азнауырны жырларын алып қойса қоғына, бір-бірі бла байламла қалай көп жерліде болырға көп адамлага түберге түшеді эсимден кетмейді белгілі черкес әлем калмыков бла Қарачай карачей сыйлы әлеме Секашевны Қарачай халққа жүрек разылықлары. Аланы анын халкларынын ұнтылған, унтулган қалмаған шартларын кир қондырмай сақлай алғаны үшін. ола Қарачайны кең да сак да жүрегини огурлуу эсинин чексиздигин теренлигин дағыда да бир кере чертеди маботкумзаталла халкны аны мийи кеткен ол жырлада адамлык асу халал деген сөзлі жок тула ала ала жырлага сиңип алада эрип адамлык бла халаллык бла жандаурлук бла берге атланалла өмірлікке. ан себеплі қалай иги аңлашынады белгілі орыс поэтини николай асеевни былай жазганы карачейлланы ич намыслары мейікті. Ойымлы сабырлық қайнайды алада ала аламат бек каты да тау жайлыкларда сүрулерін буруннан күте келген көрө да сүзө да теңлештире да эм башуа бағалата да билген карачайла бек ишкөллү халкланы береди өмүрдөн бери ал малчылык бла күрөше келгенле эмда жетишимлери бла кеслерни атларын бүтө өресе империяга айттыргандыы он тогузунчу өмүрүнүн ахырында жыйырманчы өмүрүнүн алдында сөз үчүн тарихе көрө хар адам башынан и ат бештен артық туар мал отуздан атлап эчки була кой жетишеет Бұ көргүзүмле бүтө эресейди оғына бек мийикке саналганла бір эркши башынана жыйырма бир мал жетіп болғанды. адам башынан алла бир мал бир жерде қарачай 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 да болмаганды карачай бламалкардан башка Қарачай ат карачай кой қарачай айран бүтө дуньяга да белгилүү ле кефира гыпа айран эресей империянын халкыларына Белгілі әлем Дячков тарасов 1908 жылда кефирни гыпылары Қарачайлыладан алыңғанын ачык айтқан еді. Әмді алада кефир бла байламлы көп айтуыла жүргенін черткен еді. Қарачай атланы әм чыдамлы болгонлары үшін әресе империяны алшы атлы аскерлері Қазақ полку Қарачай қаллы атлаға меніп жүргенділі. аны үсінден 1913 жылда белгілі алим эмда ветеринар атаманский былай ол была карачай бек уллу мағана тутады аскер атлабла қобан кобан эм тер қазақ жалчыта хар жыл сайын он ат сатып алынады аладан 1998-1999 жүз бірінші кері, аннан бері да таалай кери куру атла өрлей алғандыла мені тауны башына ола аланы қалай шыдамлы болғаларын көргізеді халкнын әдетін, сыпатын халын тарихын, этнографиясын қысқа хабарда толы ачықлап қоярға бек қиынды. алая халкта айтылуучусуча теңизни татуунаңлар үчүн толусулла ичерге керектүлдү болсо да улу ата журт урушта болгон ишлеге кайтмай боло алмаймын улуу ата журтка қазауатына ал айларында қызыл аскерге он беш миң алты жүз жаш кеткенди хар бешинчи аладан тогуз миң адам кайтмаганды сермешледе жан бергенділі. алай демеклик халкнын хар сегизинчи адамы карачайла брест қалада барған сермешледен башылап, Чехияны ара шахары прагада урушлага дері катыша келгенділі. багатырланы харун декушланы магомед Темрезланы рамазан урушну көзүүндө бригадаланы командирлери болуп тургандыла башка түрлө айтканда генерал куллуклада болгандыла карачайле әскерчілі эм гыртчы эм жигит командирле болып тургандыла партизан отрядларда Айтылған белорус партизан толтыны башысы Қасайланы осман эди немчалы генерал эрман сторф бұлай жазған эди анын үстүнөн кавказлы осман бек хилатшыды, уруш жаны бла бек ұстады». партизан отрядларнын командирлери болып, уруш эткенлени араларында хакызланы кичи батыр каракетланы үніс, бархозланы аскер кепкеланы курман баары да белоруссияда өздалланы украинада чочуланы харун словенияда дагы да башкала болгандыгы биз билгеннен совет союзунун жигити деген сыйлы атка отуздан артык кара чайлы тежелгенди аладан куру он бирине берилгенди ол сыйлы ат аны сылтоу кара чайны көчүрүлгени байламлы эди жигитке тежелгенлени асламысы ол сыйлы атны алмай калгандылы сөз үчүн бадахланы аскер бархозланы аскер батчаланы исмаил Декушланы магомед Қорқмазланы магомед гаджаланы мурадин Қанаматланы Ажу дағыда да 5-6 алты орден бла сауғаланған саны аз түлді. башынан да разы болып, изме этилип сыйлы атқа хар алты миң қарачайлыдан бири тежелгенди башкача хар 1.500 беш жүз Бұллай бири былла совет союзунун жерінде жашаған де бір деп бір миллетте де Болса да карачайны ұлысын кичесин да миң жылны абыстол ноябрь айыны әксінде қыш суықла жууклашкаларында орто көчіргенділі. Халқыны әкеден бір қырылғанына кырылганына сейре терчә түлді. өлгөнле а сабиле тышырула қартыла. Қарачайыны сақланғаны құрда аны іш көлілігі бла тірілігі бла байламлыды жашауында болған шартла аны жаулары айтқан өтүрүк сөзледен башкадыла л өтүрүке и өтрк болғанды эсимден бир заманда да кетери күтүлдү кабарты малкарынын гос телерадиосунун өмүрлен теренинен деген көзүлүү берүүнө эресени сыйлы ал эми хабич лени тарихчи профессор лайпалланы казини чакырганым ала шымал кавказдын жер картасын алып келген эле Ол карта ленинград шахарда ата журтка завод башлангынча жараштырылган эди басымаланганы да 1942 тогуз жыл қазанда экинчи еді казанда этилинген бизни баарыбыздында сейір тамаша қалдырған бір зат еді. Қарачай автоном областнын арасы микаян шаарынын аты клухорийге түрлендіріліп, Қарачайны жери уа грузин эссрге кошулуп туру еді. узак 1915 жылда бірінші дуня уруш барган заманда природа деген ара журналда буарю жерлени кийик адамларыннан тазалап мында элесе империяны байларына бийлерине солу иле санаторий ішлерге ишлерге үстүнөн үстүнен оюмлаелле бир кауымла ол кауымла алай мурат эткен көзүледе ба кара чайны жашлары орус фронтлада сермешкендиле доньяга айтылган кийик кавказ дивизияда куллук эткен көп карачай жаш болганды аланы араларында георгийнин толу кавалерлери байрамкуланы жаттай эки ә, үч ол сауғаны алғалла өзделляни дауд, боташланы алғаз, боташланы сосыран, ашы куллуг тіп генерал чынны алганлада болгандыла кырымшахалланы құлчы. генералны біз бұла николай петрусеевичти эскермей кет алмаймы ол 1860 сегиз жылладан башлап Қарачайыны приставы болып тұрғанды. Қарачайлы аңа уллу баага сый бергендиле үренсе әдетлерін төрелерін білсе, бла келишсе Аннан башқа не керекті? 1880 -н. жыл кавказдан ұзақта туркестанда николай петрусеевичти Қарачайлы карачайлла ачка жыйып Қазақлабла бірге ары барып аны өлігін келтіріп Қарачайда асырагандыбы ол адамға Қарачайлы бүгінді да ұллы сыпас ұллы құрмет эткенле ма ол айтқанды Қарачайны байлығы, жеріні арюулугу мындан ары көп жыланы аны халкына жарсуу болгалай тұрлығын он ömürdə şimal шымал xalqlarını халкларынын Osman Осман империяның жерлеріне көчүп теберейли ол көчкүнчүлүк тарыхты мухажирликче белгилиди бір, -бір халкланууга көбүсү көбісі кеткенле бу Bu іш ullu саясатылары sayasatları кишинин да ішегі жоқты. Аны үстүнөн әлімле көп жерде көп түрлі оюмлада айталла мухажирликти кыйынлыгы карачайллан да бир жанында бүгүнлүктө карачалилла дуньянын көп түрлү кыралларында жашайдылар барсынан да көбү ала түрктедилер карачайлланын культура аралыклары эки журнал чыгарады бириккен кавказ түрк тилде карт журт карачай тилде карачай мухажирленин тудуклары пусагатта анда он төрт эл болуп жашайла артда көп үйүрлө улу шахарларга көчөлле болсо да ала шахарлада да миллет культура аралыкла курайдылар тіліне, әдетіне, миллет сезиминин сақларға күрөшедилер мухажирлеге кесилерни өз әрі табиғаты болған жерлерінен айрылып теңиз териледе жашау этерге түшкенді. мао замалада көчкүнчүлени бір кауму султан абдулхамидге болушылық тилей Бұланы анатолияны иш жерлерінде жашарға коярча анда айтады бүтү Османланы патчахы кавказдан келгенле мені карнашларымдыла ала қалайда сүйселі, алайда алайда жашарга эркиндиле ізлеген мениугумдуолтүбешүден сора кавказдан келген мухажирле жүреклери разы жерледе жашарга эркин болалла бай карача элледен бирине башүйүкнү куралган тарихиа былайды бери келгенлеге үле ишлене тургунчу алага коняны губернатору конокбайлык этип турганды ол көзүледе баш үйүкчүле коня шахарда жашагандылар карачалле жаңы үйлеріне көчкөнден сора элге юмран хамиде деп атагандыла аны бизди тілге көчүрсөк хамидни сауғасы деген мағынаны тутады 1918 жыл түркте патшалық тайдырылғаннан сора элни аты башүйүкке түрленеді. бүгүнлүктө башүйүкчүленин сабаллары 35-40 километрге дери баралла хар бір өөрүнү да арбазында тракторлары, комбайналары, жүк ташыған машиналары бардыла Қыралны сапариши бла бұла, будай арпа өстүрөлле 1919 жыл Қарачайланы асламы кемал паша ататүрк башчылыг эткен ыңкылап революция жалы сүйөлелле карачайдан чыккан мухажирлеге башчылык эткен ататүркнү антлы теңи боскурт эди түрк революцияны баш хорламларынан бири түрк миллетпла аны тили құралғаны болғанды түрктө жашаган картланы бүгүн да эслеринде ди ол заманлада алимлени караче эллеге басынып келүүчүлери эм да хар сөзнү хар айтуунун маганасын соргаллары жазып алганлары алимле ата түркнү караче халкны таабыгыз аладыла бизни эрттегили да таза да тилибизде сүйлөшкенле дегени энчи чертип кайтарып кайтарып айтыелли аны үсүнөн караче черкесинин ленини байрагы деген область газетинде сириячы мухажирлернин тудуклары да Ата -түр, түрк тилни тыш сөзледен тазалаған ішін башлардан алға алимлени чақырып, барығыз, қарачай элледе туругуз аланы эмарю сөзлерін алыгыз дегенді. Қарачай тилнин бурунгулугун байлығын байлығын орыс орыс да черте 19 он тогузунчу өмүрүнүн францияда шыққан мусульманин деген журналны берінде а таулланы илму билимлери жаш төлнү үрөтүү амалары жоллары бир да болмаганча мийик диле бу болған маганасы ишке культурасы бла айткылык европа энди жууклаша келеди деп мийик бага берилгенди жашообуз демократиянын жорукларына көрө куралганлыкка карачайлага кир жагарга чимдирге күрөшкен кылыкла азиядан сүргүннөн қайтқаннан сора да токтоамагандыл ол аны жарты реабилитациясынын хатасын білген билген аллахты 1970 жыл сабилени коруулау күн төбентебердиде урушну көзіңді ажымлы өлген сабилеге сынташ салынады о Сабилені Немчалабла Блайдажа шағалла өлтірген өлтүргөндиле деп айтылып тұрғанды. Блайдажа жашагалаа карачаилла Дүнияны жер жерлерінен келгелі бұсынташны қатында тоқтап, алаға дуа еттіріп, Немчалабла мында жашаған карачаилланы өтүрүк жазылган мурдарлыкларыны адамсыздыктарыны былайда миң турганды жүз Бұлайда 1988 жыл белгілі ленинградчы поэт юрий логинов қарача черкес областыны биринчи секретарына жазган кагытыннан бир үзүкчүкнү келтирмей бола алмайма. маа бек кыйынды саби күнлөримде мында көрген ачууну эскерген Алая аннан да кыйны буогурлу кииликери болған адаманы бетлерине караганды кимесе да болмоган затларны құраштырып, аман бетлейтерге күрешеди боланы миллет сезімлерін түб этерге излеп бу ташны салынғаны бедишликди бұзатыны иннет идеология диверсияға санаймы 1990 тогуз коммунист партияны ара комитетінің баш газеті правда ала өтүрүк хабарла болгандыла орусча айтқанда утка бізне уста біз жараштырган курал комитеті біла ставрополь крайны қарачай черкес автоном областынын прокуратураларыны органлары құраштырған іш болғаны тоқташтырылғанды деп жаза еді. мен қарачайны хапарладан білмейме. Намысыны, сыйны кишілікні, тауларыннан есе мийік тергеген мийік салған қарачайны. аны қонақ байлығы бітеу кавказга айтылады Ал алтын орданы эмирин утуркуну темирланга бермегени үчүн гунч болуп тоналганды алаллакыралы темирланны сенде бугунуп тұрған утуркуну жибер маңа алайсыз аслалладан куралган білмеген билмеген аскерли блакелликме деп жазған кагытына болат бұлай жооп қайтарғанды. Мені оюлмазлык калаларым бардыла уруш кереклерім да жетишелле утурку мени конагымды жаным ичимде болгон кадарда мен аны саңа бермем Оңым күчім тарқайғыншы аны төппесінен түгі да түшмез. ма ол хал ма ол өт бүгүн да жешайды. жашайды бұла, кертечілік бұла, бла айырмалыдыла қарачайлыла. түркнү жерде жүрген аскерлеринин башчысы Шақман Ақай бла совет союзунун жерде жүрген аскерлеринин башчысы семеллана владимир бір көзү де кулдуга өткелли бири НАТАда, бири варшавский экиси да бір милетін адамлары быллай мисалла дағы да бар дыла карачайны бошамаған бошомаган ара комитетін секретары суслов әртті өлгелікке аны ешін жашыртын бардыргалла табылып тұрғандыла. Қуандырған құру бір затты Қарачайылаға кир жаққан аланы аман бетлі көргізген қрал политика түлді қайда өткен энчи кара қара диле карачайлла жаңы кыралда жаңғырған эресей федерацияда жашайды. бүгүнлүктө қарачайны таулары була кыралыбызнын чегіні игикесеги кесеге өтеді. кыралга куллук этерге сүйгөн күшлерінің ұа не қиыры, не чеги 1926 миң жыл ұшқыланшылаға врач акулист профессор ачаповский жазған қағыт горская жизнь газетте басмаланғанды, анда былай айтылған жер барды Қарачайдан кетерімі алдында аннан айрыла тұрып, бір аллахты білген қаллай біргедері баш ұрырға сүйемі аңға. куру дамында тауны етеклерінде сезгенмен мен Қарачай халкны жүрек халаллығыны мейіклеген. кавказға бүгін жаңы көз қарамды қарарға, аны жар суларын аңлап заманға көрі аладан кутулуунун жаңы жолларын ызлай білерге керек болғаны белгіледі бек башуа, бір бір-біріне таулы таулы бір бір-біріне артық сөз айтмай алай болса, ұллы эресейине жүрек тебүү мында кавказда эштелер та жүрту, ой, ой, Таулы жер деген программаны муну була бушайбыз әсен болуғыз.